Внимание, представление соперников. Синий угол, бойцу 24 года. Рост его 170 сантиметров, вес 61,6 килограмма. Его профрекорд 4 победы и 2 поражения. Боец представляет команду Fight Baza, город Ташкент. Из Узбекистана поприветствуйте Тиербек Розибаев! Внимание, его соперник, красный угол клетки, бойцу 24 года. Его рост 177 сантиметров, официальный вес бойца 61,7 килограмма. Его профрекорд 3 победы и 1 поражение. Боец представляет команду Triumph Fights, город Алматы. Из Казахстана, вот он, Алишер Каси! Желаю спортсменам удачи. Формула этого противостояния 3 по 5. Рефери в клетке. Телек Бапанов, Кыргызстан. Бойцы на середину. Поприветствовали. Вы профессионалы, правила знаете. Экипировку не трогаем, сетку не трогаем. Мои команды выполняются быстро и четко. По углам защищайтесь. Командалық жекпе-жектердің бүгінше төртіншісі Юрбек Рузибоев, Алишер Газиз аса жеңіл салмақты, яғни 61,2 келі салмақ дәрежесінде мықтын анықтайтын болады. Әзірше есеп 2-1 Қазақстан командасы алда. Юрбек Рузибоевтың есепті теңестіруге жақсы мүмкіншілігі бар. Локиктен бастап отыр Алишер Газиз, ең алдымен әрине қазір ыңғайлы бір қашықтықты іздеумен айналса да қарсыласының жоспарын қандай оймен бұл жекпе-жекке шыққанын түсіну керек. Ең алдымен Газиздің бойы сәл ұзындау қарсыласына қарағанда, қолды ұзын екенін көріп отырсыздар. Екеуі де әзірше жинақы салқынғанда Рузибоев қалқ кейіктерден бастап отыр. Бір-бірлерінің шабылдарын күтіп жүрген сияқты. Да, пока что активности очень мало в первые две минуты. Минуты, первые минуты точно. Этого раунда. Разменяемся лоу-кигами. За эти 60 секунд. Талаш. О! Попадает справа. Ербек. И сразу же пытается оформить тейкдаун. Тамаша. О! Здесь. Бастави вера. Раунд. Газер. Кармури. Ашур. Стагер. Стики. Тамаша. Керим. Рузибоев. Газер. Калфкик в жерде. Джеб в корпус. Не так часто, конечно, заглядываешь данный удар в ММА. Больше присущ, наверное, боксерам, да, боксу. Я, Сунгур, я Чургин Армастан, Газис, Альбер. Начали шабулдар көп ұйымдастырған жоқ. Қазір сәлде болса басымдылық Рузибоевтың қолында бар сияқты. Қанта шабулдарда жақсы ашылып соққыларын дәл тигізуде. Тағы да міне. Слишком размахивается, на мой взгляд. Дюрбек. Иә, ол да бар. Бой ұзын. Әлішердің сол себепті шабуылдарын алыстан бастауға мәжбүр. Рузибоев. Қазір басты қиыншылық бұл жерде Дюрбек үшін дәл осы араға шықтық төзі. Я так предполагаю, что оба бойца тяготеют, наверное, к контратакам, да? Некие контрпанчеры, поэтому даже не умеют, наверное, даже прессинговать так, как и нужно. Понятное дело, что Газиз за счет своей дистанции ему там удобнее будет стоять вот на дальней дистанции. А вот Рузибоев, конечно же, должен больше прессинговать, но не хватает ему этого прессинга.
Лоу-кик от бойца из Узбекистана. 90 секунд до окончания первого раунда. Алғашқа кик Ғазидің орындалында. Бірақ бұған да Рузи бойы дайын болып шықты. Бұлдан жоғары өтір бірден. Тамаша, тамаша. Бұда справа. Дербека. Дәл тиіп отыр соққа. Чоқ. Флай не есть. Газиза. Шарасыздан ойна келген барлығын жасап жүрген сияқты Газиз. Прихватил ногу. Ой, тамаша. Раунд это тейкдаун. Да, как раз таки то, что нужно в конце раунда. Вот это. Несколько шишек Харнер-Фристов пытается занять позицию для себя выгодную. Но, кажется, суетиться здесь, да. Я. Засуетился, наверное, нужно было более. Сань, сам. Выиграл, он же. Да, более спокойнее, наверное, холоднокровнее. Потому что вот этот момент смазался. Тейкдаун был, перевод был, но последние секунды. Ең алдымен мақсат бұл жерде позицияны ұстап қалу ғой. Қарсыласын астында ұстап қалу керек барынша, бірақ Ғазиз өзі бұл жерде сәл асығыстық танытып, Рузибоевты ұстап қала алмады. 10 секунд остается. До конца первого раунда. Соңғы секундтар. Ғазиз ығыстырғанмен әзірше шабуыл жасауға асылып жатқан жоқ. Рузибоевқа жақындай кетсе, қол ауыр екенін біле. Әлшер Ғазиз, бірақ бұл нәтиже болады деген сөзіміз. Міне тағы да бірақ ұстап, тейкдаун. Орынбор бірден. Опасно, опасно. Қалай ақталады жекпе-жек. Өте қауіпті. Удастся ли Әлшер Ғазиз убрать из этого захвата? Келеді. Дербек все-таки сможет завершить бой. Әлі де болады қорғануға. Жоқ, шығып кетті. Шынтағын қайырып алды. Керемет. Вот это выход от Әлшер Ғазиза. Я осымен болды ма деп ойлағанмын. Керем. Қазір бұл на грани. Рузибой. Тейкдаун жасамақшы. Керем. Өз дегеніне жетті әйтеуір. Ғазиз. Қазір позицияны жақсартады. Гардтайнал өтуге тырысады. Керемет. Барлығын дұрыс жасап отыр. Бұл жерде бірінші раундтарда енді асықпау керек. Е? Сәл сабыр болу керек. Асықпай позицияға нығайтып алып, содан кейін жасау керек. Шабуылды. Ең алдымен қарсыласты бір жерге апарып дұрыстап жайғастыру керек. Да, главное сейчас Әлішеру не торопиться. Міне тағы да ашық гард позициясы, өте қауіпті позиция. Рузибоев бұл жерден шабуыл жасай алатынын осымен бірнеше мәрте көрсетіп кетті. Сондықтан Әлішер Ғазизге әрине жинақы болу керек, ал Дербек болса қарсыласының бір қолын қысып ұстап алған. Не армбар болады, не кимура болады бұл жерде. Екінің бірі. Он жасауға тырысады әрине. Ғазиз қарсыласының үстінде болғанмен әзірше нақты бір шабуыл көріп тұрған жоқпыз Әлішердің орындауында. Соққы көріп тұрған жоқпыз. Тек қана қарсыласын партерді ұстаумен айналысады. Иә, Рузибоев міне әйтеуір екпіндеп жетті. О, занимает. Бэкмаунт
Бекмауэлл-та е болды, бірақ ұстап қалу қиын болады бұл жерде. Амаша! Сулай встреч! На ногу идет, да, колено точнее. Не, банана сплит дейміз бе. Берлер на қазір, тарту берлер. Сдается! Алишер Газиз выполняет один из самых редких сабмишенов в ММА. Банана сплит. Алишер Газиз орындауында. Мне позициядан айрылып қалдында деп едік, я Рузибоев. Өзі, оған дайын болмаған сияқты. Есеп 3-1.